біздің балабақшамыздың жарғысында смарт балабақша қарастырылған. Смарт дегеніміз өте ақылды деген. Енді балаларға ақылдың бәрі кітаппен берілетін болғандықтан біздің балаларымыз әлі әріп танымайды, кітапты оқу білмейді. Сондықтан да бізде осындай сөйлейтін кітаптар бұрышы арнайы жасалған. Бұл жердегі айдар кітап сенің білімің, білім сенің ғұмырың. Бұл жерде арнайы QR кодпен біздің ата-аналарымыз балалармен бірге осы бұрыштан кітаптармен таныса алады, және де бұның ішіндегі жазылған кітаптарды жанды дауыста тыңдай алады. Бұл жерде біздің рәміздер орналасқан, балаларға осы рәміздерді тану бойынша оған құрмет көрсету, рәміздердің түр-түсінің қандай болатынын көрсету үшін бұл жерде барлық стандарт талаптары сақталған, және де тек қана балаларға ғана емес, сонымен қатар ата-аналарға да арналған арнайы рәміздер бұрышы орналасқан. Сонымен қатар рәміздер бұрышына қарама-қарсы ұлттық иірімдер, сіздер өздеріңіз білесіздер, балалардың өте суреттерді жақсы көретінін, сондықтан біз өзіміздің балаларымыздың біздің ұлттық нақышта ұлттық құндылықтарымызды дәріптейтін осындай суреттерді қалаймыз, және де ата-аналарымыз бірге қарап отырады. Сонымен қатар бұл бізде жоба ретінде жүреді. Бұл жобаның аясында біздің балалар әрбір осы көрсетілген картиналар бойынша сипаттайды. Мысалға, бұл шаңырақ, бұл торсық деген сияқты. Содан кейін сонымен қатар бұндай картиналарды көру балалардың есте сақтау қабілетін жақсы арттырады. Себебі бұл картиналар ауысып отырады. Ауысқан кезде балалар олар айту керек. Осы жерде қобыз болған, қазір енді мына картинада қобыз жоқ деген сияқты. Мысалға, мына жерде домбыра болған, домбыраның орнына енді қобыз орналасты деген сияқты. Бұл бір жағынан жоба, бір жағынан балабақшадағы жетекші әрекет ойын ғой балалардағы, және ауызекі сөйлеуді дамыту. Сондықтан біздің әрбір қабырғамыз тек қана сәндік немесе жай көру үшін ғана орналастырылмайды. Бұл жерде біздің балалар күнделікті дамуына, білім алуына, сонымен қатар осындай рухани азық алуына жағдайлар жасалып отырады. Балабақшамыз бұл ясли балабақша. Ясли дегеніміз бөбек жай, яғни 2 жастан бастап балаларды қабылдаймыз. 2 жастағы балалардың дамуы олардың саусақтарының дамуына тікелей байланысты болады. Сондықтан бізде осындай кинетикалық құм арнайы кабинет жабдықталған. Бұл кабинетте өзіңіз жақынырақ қарасаңыз, мынандай кинетикалық құм жасалған. Бұл кинетикалық құм үстіге жабыспайды, балалардың яғни үсті былғанбайды, өзіңіз ұстап көрсеңіз болады. Бұның бәрі толық стерилизациядан өтеді, әрбір балалардың келгеніне байланысты. Балалар бұл жерде 2 топқа, 1 топта 25 бала болатын болса, олар жаңағы 10 және 15 бала болып бөлініп, осы жерде шығармашылықпен жұмыс істеуге мүмкіндігі бар. 2010 жылы балабақша салынған. Сонымен қатар өзіңіз көріп тұрғандай, біздің балабақшамыз ұлттық құндылықтарды дәріптеуді негізгі басшылыққа алады. Сондықтан бұл жерде құммен салынған әдемі суреттер бар. Балалар осы суреттерге қарай отырып, үлгілерге қарай отырып, осындай қарапайым жұмыстарды атқара алады. Енді осы құмнан ары қарай бізде бұл жақта консультациялық пункт, жаңағы балабақшаны қамтылмаған. Бұл біздің психологтың жетістіктері. Біздің психологымыз психолог логопед болып табылады. Бұл кісі арнайы маман, яғни балалардың тіл кемістігі бар балалармен жұмыстарды көптеп атқарады. Қазір өзіңіз білесіз, ол осы қазіргі біздің ғасырдың індеті деп айтсақ та болады. Сондықтан бізде осы жерде міне Жұлдыз Махмудқызы жұмыс жасайды, өздеріңіз көріп тұрғандай. Бұл жерде балалармен өздеріңіз көрсеңіз болады. Бұл жерде арнайы айна жабдықталған. Осы айна арқылы балалардың тіл кемістігіне арналған жаттығуларды жүргізіп отырамыз. Сонымен қатар бізде логомассаж қарастырылған. Логомассаж дегеніміз балалардың ауызекі сөйлеуі, тілдерінің күрмелуі, сақау болуы тек қана ол жаңағы компьютерлік індеттерге ғана емес, компьютермен байланыстырады ғой көп ауруларды. Ол ауыз бұлшық еттерінің әлсіреуінен де болуынан. Сондықтан бізде осындай логомассаж қарастырылған. Өзіңіз көріп тұрсаңыз, міне арнайы бізде құралдар бар. Бұның бәрі арнайы стерилизациядан өтеді. Және де балалардың аузына массаж жасаймыз. Тілдің астындағы несі кесіп жатады ғой уздечкасын. Бұны біз кеспейміз, осындай массаждар арқылы үлкейтеміз және бетінің бұлшық еттерін қатайтамыз. Сонда балалар әрбір сөздерді дұрыстап айтады. Жұлдыз Махмуд. Балабақшада сіз қандай қызмет атқарасыз? Балабақшада мен логопед психолог маман болам. Логопед маманы жөнінде айтар кететін болсам, бізде логопедиялық әртүрлі
жұмыстар, методикалар жүргізіледі, артикуляциялық жаттығулар жасалынады. Сонымен қатар біз лого массаж қажет жағдайда жасаймын. Лого массажды балалардың тонусына қарай бірінші анықтап алып, ары қарай қажет болған жағдайда лого массаж жасалынып отырады. Әртүрлі өзінің зонд құралдары арқылы бұл құралдар барлық медициналық талаптарға сай, барлығы стерилді перчаткамен жұмыс жасалынып, осындай зондтардың көмегімен дыбыстарды қою мақсатында қолданамыз. Сонымен қатар біз республикалық бала деп соққан жүректер деген неге қатысып, республикалық слетқа қатысып, осындай жақсы нәтижеге жеткен болатынбыз, және де тәжірибемізді республика көлемінде таратудамыз. Сонымен қатар консультациялық пункт дегеніміз балабақшамен қамтылмаған балалар, әрине орын бәріне жетпейді. Сондықтан кезекте тұрған балалар күніне 2 сағатқа дейін келіп, осы жерде жаңа психологтың кеңесін, әрбір ол тегін жүргізіледі. 2 сағатқа дейін тегін, яғни бала сосын бәрібірде балабақшаға келген кезде ол жаңағы бейімделген болып келеді да, адаптациядан өткен болып келеді. Бұл біздің тұзды үңгір. Бұл жерге балалар жаңағы арнайы тұзға қарсы жаңағы аллергиясы жоқ деген арнайы жолдамамен келеді. Осы жерде өзіңіз сезіп тұрған шығарсыз, тұздың тұз өте шипалы, өте қасиетті. Сондықтан осындай тұзбен бірге терапиялар жүргізіледі. Педиатрлармен келісе отырып, арнайы бізге анықтамамен балалар келеді. Бұл тегін, балабақшада тегін. Жаңағы балалардың кішкене тұмаурата бастаған кезінде, мұрнынан су аққан кездерінде осы тұз үңгірінде біздің балаларымыз осындай қарапайым емдік іс-шараларды алады. Бұның бәрі өте сертификатталған. Біздің арнайы медбикеміз осы үңгірге балаларды өзі алып келеді. Олардың арнайы бас киімдері киіледі, арнайы киімдер киіледі да осы жерде болады. Бұл хореографиялық арнайы жер. Бұл жерде арнайы мынандай станоктар орналасқан. Бұл станоктарда қазіргі кезде балалар көбінесе мына телефонға көп қарайды, көп еңкейіп отырады. Сондықтан жаңағы сколиоз сияқты аурулардың алдын алу мақсатында осы жерде бізде балалар осы станокпен жұмыс жасауға келеді. Бұл жер бұрын жай ғана холл болған. Сол холлды біз осылай жасадық, ауыстырып. Ол босқадан босқа тұрады, құр ары-бері адамдар жүретінге ғана арналғанша, балаларға пайдасы болсын деп, біз оны осылай арнайы жабдықтап жатырмыз. Бұл жерде балалардың жаңағы екінші бұл кіші спортзал. Осы кіші спортзалда балалар фитнесі болады, балалардың жаңағы хоккей на траве осы жерде өтеді. Енді бұл біздің жаңағы неміз. Спорт жабдықтары осы жерде қарастырылған. Бұл эстафеталық жаттығулар және каратеге арналған. Наурызға дайындық жүріп жатыр. Бізде Светлана Николаевна қазақша сөйлесеңіз болады, ол кісі ораза ұстайды. Ол кісі оразада бүгін ұлттық киімдер мерекесі ғой, көрдіңіз ғой. Қалай біз дәріптемейміз, ана кісі қалай дәріптеп жүр. Бұл жерде балалардың ертеңгіліктері және эстетикалық білім беру іс-әрекеттері осы жерде өтеді. Ерекшелігінде біз сейсмикалық жаттығуларды өткізіп отырамыз. Қазіргі кезде бұл өте ауқымды болуда. Өзіңіз білесіз, Алматы қаласында және біздің Талдықорған қаласына дейін жеткен жер сілкінісі жағдайлары болды. Біздің балаларымыз осы жер сілкінісі және өрт кезі жағдайында қандай әрекеттер жасау керек, соған жүйелі түрде жаттығулар өткіземіз сейсмикалық. Арнайы осындай бізде жабдықталған. Бұл жерде де смарт бәрі. Егер телефоныңызға жаңа Google Play'дан осындай арнайы қосымшаны жүктеп алсаңыз, бұл суреттегі нәрселердің бәрі сөйлейді және қозғалып тұрады. Яғни барлық іс-әрекетті қозғалыс түрінде көруге болады. Жалпы балаларға сол жай сурет қарағаннан қозғалыстағы нәрселер өте ұтымды болады. Енді ата-аналарға арналған жақсы отбасының тәртібі бар. Бұны барлық ата-аналарымыз сақтайды бізде. Сол сияқты бізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыстар өте. Ол ата-аналарға үйретеміз. Бұл өзіңіз қарасаңыз, ол ата-аналардың назарына арналған. Қазір білесіздер, ата-аналардың бәрі көбінесе риза болған ата-аналар рахмет айтқысы келеді, бір сыйлықтар жасақсы келеді, бірақ та біздің балабақшада оған өте қатаң тыйым салынған. Сонымен қатар бізде баршаға қолжетімді сапалы білім. Біздің мына жерде арнайы жоспарларымыз қарастырылған 23-24 жылдарға. Біз жақын өзіңіз көріп тұрсыз, Жетісу облысына жақын араласқан аудандармен, өңірлермен өте тығыз жұмыстар жүргіземіз. Біздің балабақшамыз магниттік балабақшалардың бірі болып табылады. Сонымен қатар тағы да бір үлкен
жаңағы әрекет ол терроризм актісінің қаупі бар. Соған байланысты бізде арнайы терроризмнің алдын алу жаңағы жаттығулары да өтіп отырады. Сол сияқты бізде сенім жәшігі бар, әрбір ата ана өзінің ұсынысы болатын болса, немесе бір өзін мазалайтын сұрақтары, бір айта алмайтын сұрақтары болса, осы сенім жәшігіне орналастыруға болады. Ас мәзірі үнемі күнделікті жаңартылып отырады, осы жерге қойылып отырады. Иә, күнделікті. Ата-аналар күнделікті осы жерден көре алады. Сонымен қатар бізде медбике бөлмесі қарастырылған. Енді меңгеруші кабинетін өзіңіз көрдіңіз. Меңгеруші кабинеті сол бірінші этажда орналасқан. Рахмет. Армысыздар, құрметті көрермен. Дәл қазір біз Жетісу облысы Талдықорған қаласында орналасқан нөмірі 7-ші бөбекжай бақшасының сөйлеп тұрмыз. Жақсы көре